Bugün Вене конференция режимінде Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың төрағалығымен Қазақстан халқы ассамблеясы кеңесінің отырысы өтті. Онда Қазақстан халқы ассамблеясы өкілдерінің пандемия кезінде халықты қолдауға бағытталған шаралар туралы кеңінен айтылды. Кеңес отырысы барысында Қазақстан халқы ассамблеясының төрағасы елдегі қоғамдық келісім мен бірлікті нығайтудың негізгі міндеттеріне егжей-тегжейлі тоқталды. Қазақстанның тұңғыш президенті үкіметтің елдің тұрақты экономикалық дамуына, азаматтардың әлеуметтік әл-ауқатын және жалпы әл-ауқатты арттыруға бағытталған дағдарысқа қарсы шараларды қабылдағанын баса айтты. Жамбыл облысының әкімі Бердібек Сапарбаев та Вене конференция режимінде өткен кеңес отырысына қатысты. Ол бейбітшілік пен келісімді нығайту бағытында атқарылған жұмыстарға тоқталды. Әсіресе Қордай ауданы бойынша тындырылған тірліктерді жіпке тізді. Сол тапсырмаңызға сәйкес бүгінде Қордай ауданындағы зардап шеккен барлық 157 нысан демеушілердің есебімен толық қалпына келтірілді. Қосымша 40 миллион теңге отбасыларына әлеуметтік төлем есебінде төленді. 600 адам 315 миллион теңге қайырымсыз грант, 3600 адам 5 миллиард теңгенің жеңілдетілген несиесін алды. Нәтижесінде кәсіпкерлердің саны 102-ге өсті. Оның ішінде 50%-дан астамы дүнген ұлтының өкілдері.